пайызға бір есеп пайыздық үлес. Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асеев Амангелді Умарович. Есептің шарты. Елді мекендегі 15860 тұрғынның 8033 тұрғыны қазақтар. 5104-ті орыстар. 2723-і өзге ұлт өкілдері. Елді мекендегі қазақтардың пайыздық үлесі қандай? Орыстардың пайыздық үлесі қандай? Өзге ұлт өкілдерінің пайыздық үлесі қандай? Яғни үш сұраққа жауап беруіміз керек. Бұл түрдегі есептер күнделікті сабақта кездеседі. Орта буын оқушылары үшін әртүрлі деңгейлердегі олимпиадалар мен регаттарда кездеседі. Сонымен қатар математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездеседі. Осы есепті шешуге кірісеміз. Шешуі: А саны Б санының қанша пайызын құрайды деген сұрақ қойылса, ол сұрақтың жауабы мына түрде болады. А-ны Б-ға бөліп, нәтижесін 100-ге көбейтеді. Немесе А-ны 100-ге көбейтіп, Б-ға бөледі. Бізде Б санының орнында 15860 тұр. Есеп шартына сай қазақтардың саны 8033. Бұл А-ның орнындағы саны, яғни қазақтардың пайыздық үлесі қандай? 8033-ті 15860-қа бөліп 100-ге көбейтеміз. Мына түрдегі өрнек аламыз. Есептейтін болсақ, бізде 50.65% деген нәтиже шығады. Сонымен бұл елді мекендегі қазақтардың пайыздық үлесі 50.65%-ге тең екен. Қызылмен жазылған формуланы қолдана отырып, біз енді осы елді мекендегі орыс ұлтының өкілдерінің пайыздық үлесін табамыз. Орыс ұлтының өкілдерінің саны 5104, барлық тұрғындар саны 15860, 5104-ті 15860-қа бөліп 100-ге көбейтеміз. Нәтижесінде мынандай өрнек аламыз. Оны есептеп 32.18% деген жауап аламыз. Сонымен бұл елді мекендегі орыс ұлтының өкілдерінің пайыздық үлесі 32.18%-ге тең. Енді соңғы сұраққа жауап береміз. Осы елді мекендегі өзге ұлт өкілдерінің пайыздық үлесі қандай? Өзге ұлт өкілдерінің саны есеп шартына сай 2723, барлық тұрғындар саны 15860, 2723-ті 15860-қа бөліп 100-ге көбейтіп, нәтижесінде 17.17 деген нәтиже аламыз. Сонымен бұл елді мекендегі өзге ұлт өкілдерінің пайыздық үлесі 17.17%. Тағы бір айтып кететін мәселе, пайыздық үлестердің қосындысы осы елді мекендегі барлық тұрғындардың барлығын қамтуы керек, яғни 100% шығуы керек. Біз мына нәтижелерді қосатын болсақ, 50.65%, 32.18% және 17.17% бізде дәл 100% шығады. Бұл есепті шешуде қате болған жоқ дегенді білдіреді. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта пайызға қатысты бір есепті шештік. Дәлірек айтқанда, пайыздық үлеске қатысты бір есепті толығымен талдадық. Бір ғана формуланы қолданамыз. А саны Б санының неше пайызын құрайды деген сұрақ болса, мына формуланы қолданамыз деп жауап бере аламыз. А-ны Б-ға бөліп 100-ге көбейтеміз. Немесе А-ны 100-ге көбейтіп Б-ға бөлеміз деп айтуға болады. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше.